күнде тағы танытады. Жадамды болса жігіт по-любому қаратады. Знаю, я понимаю, сен тем ұнаю. Ты since I love you. Барлықтарыңызға сәлем. Сіздермен бүгін Розалина Лав Анкета бағдарламасында. Розалина, қош келдің. Сені көргеніме қуаныштымын. Ендеше ережелермен таныстырып өтейін, иә? Бірінші ереже тек шындықты жазу. Екінші анкетаның парақтарын жыртпау. Үшінші дәптерді кірлетпеу. Төртінші басқа бір өткін оқымау. Окей. Алдыңғы қонақ саған сұрақ қойып кеткен болатын, бір парақ ашсаң, ең соңында сұрақ деп тұрады, сол сұрақты оқысаң. Абайды абай қылған кім? Сол сұрақ па? Абайды абай қылған анасы? Мұқағали Мақатаев па? Мұқтар Әуезов, иә? Мұқтар Әуезов, ой. Абай жолын жазып, елге танытқан жалпы, иә? Иә, иә. Жақсы. Және де блокноттың ішінде тілек қалдырған болатын сол қонақ. Соны оқып кетсеңіз. Соңына қарай. Соңына қарай. Соңғы жазылған тілек. Арманыңа тиянақты жылжысаң, күтеді сахна да, халқың да. Рахмет тілекке. Онша түсінбедім, хотя. Арманыңа қарай жол тартсаң, арманыңды орындасаң, барлығы сенде болады, халқың да күтеді, сахна да күтеді деген сияқты. Рахмет үлкен тілекке. Бірінші сұрақ, аты жөнің? Атым Розалина. Розалина Мырзабекова. Екінші сұрақ, туған күнің мен жылың? 14-ші Наурыз. 1998. Үшінші сұрақ, жұлдызнамаң? Балықтар. Төртінші сұрақ, хоббиің? Ән айту. Осы жақында пинг-понг ойнап үйрендім. Пинг-понгты жазсам ба ма? Иә. Бесінші сұрақ, сүйікті тағамың қандай? Ой, сүйікті тағамым көп. Голубцы. Обожаю голубцы. Плов. Сосын ашы тамақтар. Корейский. Алтыншы сұрақ, қандай түс ұнайды? Қандай түс? Графитовый түс. Қараға жақын. Графит түсі деп жазсаң болады. Жетінші сұрақ, жақсы көретін фильмің? Фильм, триллер жақсы көрем. Ең ұнайтын триллер ол «Забирая жизни» және «Паразиты». Сегізінші сұрақ, сүйікті әншім кім? Сүйікті әншім, зарубежный ма, қазақстанский? Бола береді. Любой, да? Иә, барлығы. Сүйікті әншім на данный момент Дуа Липа. Тоғызыншы сұрақ, жақсы көретін кітабың? Мен кітап оқымаймын. Жоқ десем ба ма? Иә, болады. Жоқ. Оныншы сұрақ, достарың көп пе? Достарым аз. Аз деп қойсаң. Он бірінші сұрақ, жігітің бар ма? Бар. 12 есімі? Аты? Айтпай қойсам болу ма? Жас кету керек. Жас кету керек па? Бірақ айтпасам болады, да? Иә. Он үшінші сұрақ, алғашқы махаббатың кім?
Алғашқы махаббатым есімде жоқ аты. Жоқ деп жатсам ба, есімде, да? 14-ші сұрақ, алғаш рет қашан сүйістің? Алғаш рет... неше жасымда ма? 15, наверное, 15 жасымда. 15 жасымда деп жазып кет. Угу. 15-ші сұрақ, махаббат үшін қандай қадамға бардың? Немесе барар едің? Ой. Махаббат үшін бәрін тастап кете салуға деп. Қыздар енді бәрін тастап кетеді ғой үйленетін кезде. Ну, көп нәрсе деп десем, көп нәрсеге дайынмын деп. Барлығына дайынмын деп қойсаң да болады, иә? Жігітін көріп отса, барлығына дайын. 16-ші сұрақ. Қиялындағы жігіттің бейнесі қандай? Қазір енді жігітіңді бейнелеп берсең болады. Қиялындағы... Мінезі жағынан сырт келбетінен жалпы қандай болу керек? Мінезі өте байсалды, сыпайы, маған бәрін рұқсат бере береді деп. Сонда еркіндікті жақсы көретін жігітім сондай. Еркіндік беретін деп айтайын да? Yeah. 17-ші сұрақ, ең жақын досың кім есімі? Мөлдір. Мөлдір деп жазып қой. 18-ші сұрақ, сүйікті цитатың? Цитатым ба? Немесе жиі қолданатын сөздерің? Просто добивайся все любой ценой, ғой менде. Ну, соны жазайын да. 16 болып кетті ғой да. Так. Жоқ, жаза берсең болады. 19-ші сұрақ, сүйікті кумирің кім? Сүйікті кумирім Атымет. Атқалым. Актер, Том Круз. Көп. Ой. Так, Том Круз. Леонардо Ди Каприо. Актерлар, иә? Сосын қыздардан маған кім ұнайды? Атымет. Анджелина. Анджелина тоже ұнайды, бірақ маған кім ұнайды? Атымет. Маскада ойнайтын. Атымет. Қыздың аты сары шашты. Камерон Диас. Вот. Өзім кумирімнің атын ұмытқан емес. Камерон Диас. 20-ші сұрақ. Өзіңе ұнайтын немесе ұнамайтын қасиеттерің бар ма? Атап өтсең. Ұнайтын қасиет. Жақсы жағың деп айтайықшы былай. Жақсы және жаман жағым? Жақсы жағым ол адамдарға көмектесу. Жақсы жағым. Кеңмін десе, иә, жүрегім кең. Жүрегім кең. 아, жаман жағым қырсық. Қырсықпын, ешкімнің айтқанын тыңдағым келмейді. Өзім дегенді істеймін. Мен ойлаймын, енді ол жақсы жаққа да жатады деп ойлаймын. Бірақ енді кейбір кезде қырсықпайтын жерде қырсық қалуға да болады, иә? Иә. 21 ол сұрақ емес. Наклейканы алдында тұрған бір наклейканы таңдап алып, соны жабыстыру керек. Қазіргі настроение ма, типа? Иә. Ал 22 естелікке сурет сал. Көп адам тауды салады. Да? Иә. Мына тұрған тауға шыға алмай жүрмін просто. Бүгін погода күшті, бүгін шығу керек еді.
Все? 23. Келесі қонаққа бір сұрақ, және де блокнотының ішіне бір тілек. Кез келген сұрақты қойсаң болады. Дауыстап айта берем ба сұрақты? Жоқ, айтпасаң да болады. Келесі қонаққа оқитын болады өз. Тілек жазып кетсең болады бірден. И тілек на жерге ма? Тілек блокноттың ішіне, иә. Жаңа өзің оқыған тілектен кейін жазып кетесің ғой. Қысқа да нұсқа әдемі бір тілек болса. Жазып болдыңыз, а? Осымен де біздің бағдарлама аяғына келіп жетті. Келіп барынша сұрақтарға шынайы жауап бергеніне көптен көп рахмет. Өзіңнің көрермендеріңе бір-екі ауыз жылы лебізің болса, мархабат. Құрметті көрермендер, сіздерді өте жақсы көремін. Себебі сіздер өте қолдаушы болып келесіздер. Және де сіздерге тілерім. Барша армандарыңызға жетуге ешқашан тайынбаңыздар, өз мақсаттарыңызға жетіңіздер, ешкімді тыңдамаңыздар. Барлығыңызға сәттілік тілеймін. Пока!